10,000 долларға сатқан жоқмын. Таластағы уста. Төлембай Айылчиевтен майда аз жеген унасына қызыққандар көп. Талас районының Құмарық айылының 63 жаштағы тұрғыны Төлембай Айылчиев. Ескі уналарды коллекциялап, тіршілік техникаларды оңдап, устачылықты арқалап келе жатады. Аймақтық қаварчы устаменен танышты. Өзінің айтымында аны көпшілік Анарбай деп аташады. Төлембай деген ұсымы документте ғана жазылған. Менің атайла оқыған кесібім жоқ. Мені Құдай темір жығаштан бұйым жасау үшін жаратып қойғандай. 1993 жылдан бері устачылықтың артыменен тұйын тағып келем. Жығаштан ашқанаға керекті бұйымдардан бері, емеректерге чейін қолтоп жасап берем. Қардар материалын алып келеді. Мен андан бұйым жасап берем. Өз алдымша жасап сатуға материал жоқ. Тіршілік техникаларды дағы оңдайым. Жашаубызды техникасыз елестете албай қалғандықтан ба, алар бірнеше уақыттан кейін бұзылып қалады. Аларды арзан оңдап берем. Тіршілік техникаларды оңдағанда ешкімден үйренген жоқмын. Туаса өнер деп білем. 50 сомдан 200 сомға шейін қызмет ақы алам. Оны дағы оңдайым. Мені патриот, универсал деп қойшат. Станоктардың барын ақырындап топтап, кейбірін қолға жасап алғам. Ескі уналарды коллекциялап шоғылтам. Газ 69 Запорожец деген уналарым бар. Аларды айдап жүрем. Бұларды орыстардан сатып алғам. Ақырқы кезде 10,000 долларға сат деп келшет. Сатпайым, балдарыма қалтырам. Кейін менің көзім өтіп кетсе, мені естішіп та. Бұл уналар бекен болады. Жана бензин дағы аз құрайды. Мысалы, Honda Fit-тен дағы аз май жей. Күнімдік уна қатарында айдап жүрем. Жақында Бишкеке дағы барып келдім. Кейінгі жылы газ 69 унам менен ысық көлді қыдырып келем деді ал. Төлембай Анарбай уста 5 ұл 1 қыздың атасы. Бұлақ тұрмыш.